Армысыздар эфирде сұхбат бағдарламасы, сіздермен бірге Ернар Тайжан. Бұған дейін 2020 жылдың көлік салығын төлеу мерзімі өзгерген болатын, оны бұл бірінші сәуірге дейін төлеу керек. Ал салық уақытында аударылмаса, өсімақының жүретіні белгілі. Бұл не себепті салық уақыты өзгерді, жалпы көлік салығына қатысты нақтығандай сауалдар бар. Бұл маңызды деген сұрақтарын жауабын біз Қазақстан Республикасы қаржы министрлігінің ресми өкілі Әлібек Әбділовтен сұрап білетін боламыз. Әлібек, сәлеметсіз бе? Сіз бізбен бірге байланыстасыз. Сонымен сұхбатымызды бастап кетейік. Алғашқы қояр сауал мынадай: биыл көлік салығы, жаңа жоғарыда атап өткенімдей, бірінші сәуірге дейін қысқартылды. Сонымен уақыт мерзімінің өзгеруі не себеп, және де әдетте салықты төлеу жыл аяғына дейін созылатын еді ғой. Осы өзгеріс туралы өз пікіріңізді естігіміз келеді. Көлік салығын төлеу мерзімін ұзартудың екі себебі бар. Біріншіден, біздің көлік иелері салығын төлеген кезде ең алдымен бұл салықты, мысалға, егер де 2020 жылдың қазан айында сататын болса, сол 10 ай үшін бұл салықты төлеу керек. 2020 жылдың 10 ай үшін төлеу керек. Ал қалған 2 ай үшін келесі, мысалға, сатып алған иесі қараша және желтоқсан айы үшін төлеу керек. Әдетте, өкінішке орай, біздің сол кездегі сатқан сатушы 2020 жылдың қазан айында, болмаса одан ертерек сататын болса, сол 6-7-8-9 айына салық төлемейді де, одан кейін уақыт өткеннен кейін барып, оның есіне түспейді, кейін мемлекеттік кірістер органдары оған сәйкес хабарлама жіберген кезде, мен салығым, яғни көлігімді саттым, оған ешқандай салық қарыз емеспін, сондықтан да сіздердің базаларыңыз қате деп шығады. Енді бұл жерде жыл аяқталғаннан кейін, яғни нақты 12 ай немесе 9 ай үшін сәйкес сервистерге кіріп, салық калькуляторларын алып есептеп, одан кейін барып, сол салық калькуляторларының көрсеткен жаңағы көрсеткіштері арқылы салығын есептеп төлей алады. Бұл біріншіден біздің азаматтарымыздың ыңғайлылығы үшін жасалған мәселе болып табылады. Екіншіден, жалпы жер мүлік көлік салықтары бұл төртінші деңгейлі, демек, жергілікті бюджеттерге өтетін қаражат болып табылады. Бұл қаражат, яғни 2020 жылдың көлік салығы, бұрын біз 2020 жылдың аяғына дейін төлеуіміз керек тұғын, яғни бұл жерде жылдың аяғына түскен ақша кейін ол игерілмей қалады. Яғни игерілмеді деп есептеледі тағын, одан кейін көптеген сондай бір проблемалар туындап отырған. Бұны жергілікті атқару органдары бұндай өзгерісті қолдап ұсынған болатын. Бұның негізінде былтырғы жылдың 10 желтоқсанында осында салық кодексінде осында өзгерістер енгізілді. Бұл жалпы азаматтарымыздың және жергілікті атқару органдардың ыңғайлылығы үшін жасалынған нәрсе болып табылады. Яғни жыл, есептілік жыл біткеннен кейін барып, 3 ай бар, сол 3 айдың ішінде толығымен салығын есептеп, бүкіл қарыздарын барлығысын қарап отырып, барып төлесе, бұл өзінің салықтық есептілігінің нақтылығы болып табылады. Түсінікті. Ал енді осы 3 айға да үлгермеген жаңа азаматтар қандай өсімпұлға ие болады? Бұл жердегі өсімпұл салық кодексіне жазылған, әрбір белген уақыт сәуірдің біріне дейін, осы сәуірдің бірін қоса алғанда, демек, ертеңнен бастап, яғни 2-ші сәуірден бастап, егер де 2020 жылдың салығы төлемеген болса, онда сол салыққа өсімпұл есептелетін болады. Оның арнайы формуласы бар. Бұл формула салық кодексінде де жазылған. Бізде ұсынып жатырмыз. Кеше ғана мысал ретінде біз көрсеткен болатынбыз. Егер де азаматтың көлік салығы бойынша қарызы, негізгі қарызы 10 мың теңге болатын болса, және оның төлемеген уақыты, яғни 1 сәуірден кешіктірілген уақыты 30 күн болса, онда шамамен 100 теңгенің шамасында бір айдағы өсімпұлы болады оның. Бірақ та оның есептеулері әртүрлі болады, және жылда әртүрлі. Себебі Нацбанктің беретін ставкасы бар. Биыл ол 9%, яғни сол 9%-пен әрі қарай формуламен есептеледі. Түсінікті. Ендігі биылғы жылғы салық мөлшері қандай, өзгерістері бар ма бұл тұрғыда?
мәселен, қозғалтқыштарға байланысты, қозғалтқыштардың көлеміне байланысты, оның жаңағы бағамы да әртүрлі. Иә, оның бағамы да әртүрлі. Жалпы салық кодексінде көрсетілгендей, жалпы мына көлік салығы сол жылдың, демек 2020 жылдың 1-ші қаңтарындағы қолданыста болған айлық есептік көрсеткіш негізінде есептеледі. Демек, биыл біздің қазақстандықтар 2020 жылғы көлік салығын 2020 жылдың 1-ші ақпандағы жағдай бойынша айлық есептік көрсеткіш 2651 теңге болатын, соның негізінде есептеп шығарады. Бүгінгі таңда біздің қазақстандықтар, азаматтар міндетті түрде білу керек, яғни салық кодексінде жазылған автокөлік иесі көлік салығын өзі есептеп шығарып, өзі төлейді. Оны қалай төлеуге болады? Түрлі сервистер бар бүгінгі таңда. Мемлекеттік кірістер комитетінің kgd.gov.kz сайтында электронды сервистер, электронды сервистер деген бөлімде салық калькулятор бар, соған кіріп есептесе болады. Немесе ұялы байланыс құрылғыларына е-салық азамат деп аталатын мобильді қосымшаны жүктеп, сол арқылы салыққа жататын барлық, сол кісінің атындағы барлық нысандарды көріп, сол арқылы есептеп төлесе де болады. Және екінші деңгейлі банктердің ұсынып отқан өнімдерін, яғни мобильді қосымшаларын да пайдаланып төлеуге болады. Пандемия кезінде мына карантин, қазір ауру да мәселен қайта өршіп барады. Бұл тұрғыда мына салыққа байланысты, осы салық саласында қандай да бір жеңілдіктер қарастырылған ба? Мәселен, шағын және орта бизнес өкілдері 2020-2021-2022 жылдары салықтан босатылған. Микро және шағын бизнес өкілдері, олар тек қана салықтық есептіліктерін ғана тапсырады. Сол салықтық есептілікте олар өздерінің кірістерін көрсетуге міндетті. Алайда көбінесе ИП, яғни жеке кәсіпкерлікпен айналысатын азаматтар біледі, жарты жылда бір рет тапсыратын есептілікте, 913 есептілікте, сол жерде 8-ші және 9-ші жолақтағы салықтардың көлемі жазылатын жерде нөлді қойса болғаны, оларға ешқандай сондай салық төлеудің қажеті жоқ. Бірақ бұлар ең алдымен салықтық есептіліктерін тапсыру кезінде салық кодексінің 57-ші бабындағы көрсетілген критерийлер бар. Егер сол талаптарға жататын болса, онда бұл жеке кәсіпкерлер салықтан босатылды деген сөз. Бірақ та бұл кәсіпкерлер кассалық аппараттарды қолдануда, салықтық есептілікте өздерінің кірістерін көрсетуден босатылмайды. Әрі қарай дәл солай чектерді беріп, және азаматтарымыз бұл чектерді талап ету керек. Түсінікті, Әлібек Мырза. Тақырып қоғалайық, сонымен мынадай сұрақ. Бұл өте көп кездесетін жайт. Әдетте көлікті сенімхат бойынша сатып жібереді. Мұндай жағдайлар өте көп. Мұндай кезде салықты кім төлеуі тиіс? Енді салық кодексінің нормаларына сәйкес салық төлеуші болып көлік құралына меншік құқы тіркелген жеке тұлға болып табылады. Егер де мысалға бұл көлік менің атымда болса, яғни бұл көлікке салықты өзім төлеуім керек. Яғни төлеуші болып мен табылам, өйткені мен көлік құралы иесімін. Бірақ та сол нақты пайдаланушы, яғни сенімхат арқылы менен сатып алған мысалға азамат болатын болса, ол менің атынан салықты төлей алады. Яғни жіберілген төлемде тек қана көлік иесінің жеке сәйкестендіру нөмірін, аты жөнін жіберсе болғаны. Тағы да бір танымал жаңағы бізге келіп түскен сұрақтардың бірі де бірегей. Бұл, егер автокөлік бірнеше жыл бұрын сатылса, оған салық қазір ғана пайда болса, мұндай жағдайда не істеу керек деген? Егер де бұл көлік заңды түрде барлық құжаттар рәсімделіп сатылатын болса, ондай кезде ешқайда барудың қажеті жоқ. Қолдарында бүкіл құжаттардың барлығысы болатын болса, е-салық азамат мобильдік қосымшасының мүмкіндіктерін пайдалануға болады. Ол жерде сервис корректировки деген бар, түзету сервисі, соған бүкіл құжаттарын бәрін қосып, сканерлеп салады, және сәйкес біздің кірістер органдарына жіберіп, сол жерден
біз сәйкес базаларға өзгертулер енгізе отырып, қалған салықта есептеп, одан кейін бұл азаматта болған, сол кісінің атында болған, яғни көлік алынып тасталып, кейін оған салық есептелмейді. Ал енді жол көлік оқиғасы кезінде, мәселен, автокөлік жарамсыз болып қалды. Бұл тұрғыда мына жарамсыз автокөлікке салық төлеу қажет пе? Иә, салық төлену керек. Өйткені көліктің иесі бар, және көлік жол полициясының органдарына тіркеу есебінде тұр. Яғни осындай көлік құралы бойынша салық міндеттемесін орындауды тоқтату үшін оны міндетті түрде полициядағы тіркеу есебінен шығару керек болады. Содан кейін ғана барып бұл көлікке салық есептеу тоқтатылады. Және де сұхбатымызды қорытындылай келе, жалпы көлік салығынан босатылған білуімше санаттар, арнайы санаттар бар. Бұл қатарға қандай азаматтар кіреді? Бұл, иә, расымен де сондай санаттар бар. Бұл санаттарға Ұлы Отан соғысы ардагерлері және оларға теңестірілген азаматтар табылады. Одан кейін мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар. Одан кейін халық қаһарманы, Қазақстанның еңбегері, сонымен қатар Отан орденімен, яғни үш дәрежесі бар, сол үш дәрежесінің қайсымен болса да марапатталғандар. Одан кейін алтын алқа, күміс алқа иегерлері босатылады. Оларға тек қана, мысалға, олардың атында бір ғана көлік болатын болса, сол көлік салықтан босатылады. Ал егер де бір көліктен артық болатын болса, онда тек қана бір көлік бойынша ғана салық есептелмейді. Жалпы оның толық тізімі, яғни көлік салығынан босатылған азаматтардың толық тізімі салық кодексінде көрсетілген, ашып танысуға болады. Түсінікті, енді эфиріміздің уақыты шектеулі болғандықтан соңғы сұрақ, жалпы осы салықтан жалтарып жүргендерге қандай, құқық бұзушыларға қандай жағдайлар қарастырылған, жалпы салықты мемлекет қазынасына түсіру үшін қандай әрекет етесіздер? Енді салықты мемлекет қазынасына түсіру үшін ең алдымен былтырғы жылдың өзінде мына Қазақстан азаматтары үшін, яғни жеке тұлғалар үшін салықта рақымшылық өткізілген болатын. Яғни егер де мысалға бізде көптеген азаматтарымыздың негізгі қарызы есептелген өсімпұлдан кем болатын, демек жылдар бойы төлемеген салық төлеушілер бар. Енді салық төленбесе, бұл дегеніміз оған өткізілген әр күнге өсімпұл есептеліп отырады. Бүгінгі таңда жалпы алатын болсақ, 350 мың қарызы бар азаматтар бар. Көлік салығы бойынша олардың жалпы қарызы 14,5 миллионнан асып отыр. Оның 10 миллионнан астамы бұл негізгі борышы, ал 8 миллион теңгесі бұл есептелген өсімпұл. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша, біраз адамдар өздерінің салықтық міндеттемелерін орындап, тек қана салықтың негізгі сомасын төлеп, өсімпұлдан құтылған болатын. Енді алдағы уақытта бұндай салық рақымшылығы бола ма жоқ па, ол әзірге белгісіз. Егер де саяси шешім болатын болса, онда ондай мүмкіншілік жасалатын болады әрине. Бірақ қазіргі уақытта азаматтар, егер де салығы бойынша қандай да бір қарызы бар болатын болса, оны бүгін төлеп үлгерсеңіз жақсы болады. Өйткені ертеңнен бастап өсімпұл есептелетін болады. Түсінікті, Әлібек мырза, рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге салайық, бүгін бізбен бірге байланыста болған Қазақстан Республикасының қаржы министрлігінің ресми өкілі Әлібек Әбділов болатын. Бүгінгі эфир барысында біз көлік салығына қатысты негізгі мәселелерге тоқталып, тұшымды жауаптар алдық. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін әзірге қоштасамын, амандықта жүздескенше.